Ал, құрметті көрермен, қатысушылар, көтеріңкі көңіл күймен бағдарламамызды жалғастырсақ, біздің қадірменді, құрметті қонақтарымызды студия Даулет Балназым келе. Жайғасыңыздар, қатысушылар сіздерге тәттілерін алып келіпті. Міндетті түрде жарнама кезінде беретін боламыз. Қош келдіңіздер. Сізді көргенімізге өте қатты қуанышты болып тұрмыз. Осы студия төрінде шамамен бір жылдай өтті. Сіздерді көрмегелі жаңалықтар өте көп. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыз. Бұйырса, бізде ертең той. Қандай жаңалықтар бар, барлығын айтып береміз. Енді Галинаны, Назгүлді және де осы екі қызы деп айтайыш, басқа ешкім емес, барлықтарың жақтырмайсыздар ма? Әлде нам так кажется деп айтайыншы? Жоқ, не кажется. Шынымен, расымен, мен алдында бірнеше рет қайталап айтқам былай. Өзіне тартайым десем де тартылмайды, білмеймін, бір барьер тұрады деп бірнеше рет айтқам. Даже жаңа өздерінің сөздері, Назгүл қалай айтты, сен қалай айтты? Вот, қатын құсап сағыласасын, сөйтесін, бетесін, солай айтпай тұрып, соның алдын ала, ол айтты, ұстап алмайсың ба сұлтанды, жақсы жігіт қой, дейді, а потом тұрды, қатын құсап сағыласып отыр, бірдеме, как бы, 200-лік пахнет, дейм ба? Мен сразу солай бар, бірақ менде өзімде лично неприязнь деген ол екі қызға жоқ, негізінде жақсы қыздар. Байқадым неприязнь жоқ екен, Галинаны желден алып, желге саласың осы ютубта? Жоқ, онда емес, жақсы, мен түсінет деген ойдамын ғой, енді ол жағын қоя тұрайық, бағана айтып отыр ғой, түлкі жайлы деген сияқты сондай теманы. Негізі сөздің ашығы, оны надо признавать, қыздардың барлығы түлкі сияқты негізінде, и они все коварные деп айтсам болады. Жоқ, рас жігітке келген кезде қыз деген өзінің қулығын қосу керек, қулығы болу керек, ол болмаса енді дұрыс болмай қалады ау деген сияқты. Ол мойындаған тоже ерлік, иә, мойындай. Әй, леппелге қойшы болды. Енді білмеймін, мүмкін бізде түлкілік қасиет бар шығар, бірақ ел азаматтарда арыстандық бір қасиет болса екен деп тілеймін негізінде, бірақ та өкінішке орай Асланда бар деп айта алмаймын. Менде арыстандық қасиет жоқ негізінде, шыны керек. Жоқ, мысықтық та жоқ менде. Менде қасқырлық қой. Менде вообще ештеңе жоқ десе. Қасқырлық? Мен қасқырлық. Қасқырлар қорқақ қой негізінде, білесің бе, жалғыз қалып кетсе, қорқақ. Мен жалғыздықтан қорқам ғой шын менде. Сол үшін фортуна мен дедім десей. Жаңа Назгүлдің сөзінен тағы да шамма тегені, көрмеген, естімеген нәрсесін өтірік деп айтып отыр да. Мен айтқанымда, Галинаны жақтағанда, басына мен оны айтқан кезде, Галина дейді, уже сенген сияқты. Потом Галина бірдеме деп айтқаннан кейін, уже жоқ, ол өтірік дейді. Неге мен сөзімді жоқ, былай өтірікші деген енді очень неприятно деп айтайыншы. Көрмеген, естімеген нәрсені мен мысалға айта алмаймын. Бірақ қасымда жүрген адамға, я жарайды, сол дұрыс қой деген сияқты, солай жүре беретін. Бұл жақтан ожидаемый нәрсе негізінде. Өйткені Галинаның сөзін сөйлейді, өткен сенеді, өткен араласып жүрген адам болған. Себебі пешка. Иә, бірақ енді мысалға мен Анарамен сөйлегеннен кейін, мен Анараның сөзіне мысалы мен сенемін. Өйткені мен өзім білетін, Анара менің Анарам деп. Ал былай бола ма? Аслан, сен үнемі айтасың, мен Анараға сенем, Анара шынын айтады деп. Мысалға елестетші, Анара бір рет сүрінді дейікші, өтірік айтып сүрінді және өтірігі шығып қалды. Одан кейін сенесің бе ол адамға сен? Қателіксіз адам болмайды. Бір рет қателесті де, екінші ол қателесет деген кепілдік жоқ. Онда Галинаға неге соншалықты тиісесіңдер? Галинада мүмкін бір рет қателес сөз салып қалған шығар ел азаматқа. Одан кейін салмайды жоқ, және де өтірікші дейтіндей сіздерге не өтірік айтты Галина? Мен сізге айтайын ба, бұл жақта қателік емес. У нее был выбор. Выбор она сделала, и все. Қателік деген ол байқамай бір нәрсені айтып қойсаң, ол істеп қойсаң, ол қателік деп аталады. А егер екі выбор болатын болса, ол таңдау. Демек, мен ойымша Назгүлдің қателігі шауға Аслан бар ғой. Назгүлдің қателігі деп есептеймін. Аслан өйткені, білмеймін, Назгүл енді тіпті тисе білесің ғой, Назгүлге мен саған қарамадым деп. Қараш, мысалға, белгілі бір қыз сені қатты ұнатып қалды дейікші, мысалға. Және де ол азаматты сен өзің идеалың ретінде қарайсың ғой, ол саған қарады, қарамады, бәрібір қалай отырады, қалай тұрады, қалай киінеді, үй бұл тұрады да микрофонды алып. Сізді мен саған қарамай қойғам деген әңгімесінен кейін мен білмеймін, сен не так-то идеальныйсың, оның көз алдында неге до конца идеальный болып қалай бермеске, неге өзіңді сол жағынан көрсетесің? Негізінде не үшін ол жағынан көрсетейін, айтайын ба? Өйткені жақсы көріп, наоборот, жек көріп кетсін деген нәрседе ол. Демек, кемеңгер де Жанелге сөйткен шығар, Батырда Аннаға сөйткен шығар, жек көріп кетсін деп істеп бәрін. Мен тағы да жаңағы Галинаның бір факт айтайын ба, тағы да өтірікші деп айтып қоймасын, бірақ енді ішіме симай баратыр. Неге сен Галинаны өзіне жақын аламайсың дейді ол. Алдынан сөз салғаннан кейін бүйтіп отырды ғой, настроениясы жоқ. Сосын бір қатысушыма біреу келіп айтты, болды ғой, типа отпусти уже настроениеңді, қазір типа таңдап алайын, қай образ, а веселый, все деп десе де ол әзіл ретінде болған шығар енді негізінде. Бірақ ондайды мен әзіл ретінде шынымен де қабылдай алмайды екен. Иә, ол негізінде Галинаның ондай әдеті бар. Галина өзінде выбор болады мысалға. Ол 200-лік деп айта алмаймын, бірақ по смену настроения өзгере алады. Сондай өзінің қабілеті бар деп айтсақ болады. Енді кішкене актрисалығы бар дейсің ғой, енді ондай өнер сенде де бар емес пе? Мен де актермін. Бірақ мен мысалға мен есімде өзінің ішіндегі жан дүниесінен ақтарылып айтқан кезінде ше менде осындай жағдай болып қалды деді де бір сұрақ қойған кезде бірден жинала қалған Асланды мен де көргем кезінде қойшы тегі. Болмады ол. Мен дедім ояқта. Мына жерімде тұр деді де одан кейін бірден басылып қалған Асланды көргем есімде енді барлығында болады. Ал бізде сен анарды мен андай қып сақтап қалдым да бір түрде андай енді жинақы күлген өзіне де жинақы күледі, жаңағы ашуланса да, аса қатты ашуланбайды, сабырлы дегендей, өзі болады бір келбет адамда. Менде эмоция өте қатты өзгереді, мысалы, бірде күлем, бірде жылаймын. Резкі күліп, резкі, иә, напаталка. Әйтеуір, бүгін Аслан екен біріміз өте қатты тиісіп отырмыз негізде. Жақсы ғой, дұрыс қой, әдемі көрінеді негізі. Жарайды, не болса да, ортада Балназым мен Даулет, және екі жұбымызда махаббат символы деп айта білсем болатын жарай, екеуінің қандай жаңалықтар бар екен, және де ертеңгі тойға қандай дайындықтар болып жатыр. Барлығын сәлденге білеміз, алыстамаңыз. Студия төрінде көптен күткен қонақтарымыз Даулет пен Балназым, қатысушылар, доғол шапалақтарыңыз, қош келдіңіздер. Рахмет. Ал Балназым, Даулет, қалайсыздар? Жақсы, шүкір, аман есен, рахмет. Өздеріңіз? Шүкір, бізде барлығы жақсы. Ал бөлсеңіздер, бір жылда қандай өзгерістері бар? Не жаңалық жалпы? Қобалшып тұрмыз, отвыкли студиядан негізі. Бір жылда енді неше түрлі мәселелер болды, жақсы да, былай, онша емес те. Мәселелермен бөлсең, Балназым? Қазірдің өзінде көзіңе жас алып отырсың. Денсаулыққа байланысты мәселелер ме? Әлеуметтік желідегі бөліскен? Жоқ, бай. Жоқ, негізі бір жылдың ішінде шынымен де көп нәрсе болды енді. Оны мы ни от кого не скрывали. Ешкімден жасырмады. Мүмкін базука соған... көңілі босап отқан шығар енді, өз қарашаңырағына келіп отыр. Қайжыққа да бармадық, Қытайға да бардық, в общем, бармаған жеріміз жоқ. Себебін таппады. Әлі де диагноз анықталмады. Қытайға негізі шыны керек көңіліміз қалды. Урумчи, Пекин. Біраз нәрсе көріп садық, біраз уақытта кетті, біраз ақшада кетті. Енді осы көріп атқан көрермендерге рахмет. Үлкен көмектері тиді. Мен оны ешкімнен жасырмаймын. Кім 100 теңге болсын, 500 теңге болсын, ақша мәселесіне келгенде көмектесті. Сол үшін көрермендерге үлкен рахмет айтқым келіп тұр. Шыны керек. Бірақ бір көңіл қалғаным сол. Қазір боқтауға болатын болса, боқтау жүршедің қытайлардың несіне. Өтірік айтып, біраз ақша кетті оған. Жоқ, ауыр айтудың еш қажеті жоқ енді. Олар дым несінде айтпады ғой. Мәселесін таба алмады. Жоқ, үрімшеде таппаған, қанша анализдер жасадық, ешқасын қолға берген жоқ. Одан кейін біз Пекинге барайық деп шештік. Екі жұмадан кейін бір приложение арқылы аласыңдар деді, бірақ екі жұмадан кейін біздің аудармашыларымыз хабарға шыққан кезде бермейміз деп айтқан. Мүмкін олар мәселен таппаған үшін нақты солай ешқайсын миллиондаған анализдер бермеген. Шын айтсақ, сол клиниканың аттында айтқым кеп тұр, бірақ видеода бәрі жазбалар бар, бізге айғайлап тұрып, ешқандай да анализді бермейміз, Пекинге барыңдар, жарайды, ол жерде табатын шығар деп. Пекинде ең соңғы уақытта ғана тапты. Білмеймін, неме қобалжып тұрмын. Қобалжып тұрған жоқсың, Балназым. И тапқанда сол негізі жаңалықтар көп, сол денсаулықтан бөлек. Қазір тойға дайындық болып жатыр. Енді сіздерге де үлкен рахмет. Ең бастысы сіздерге. Баршам бір болайық көрермендеріне ең алдымен рахмет айтқымыз келеді. Қандай жақын кісілерден қарағанда да еңсеміз түскен кезде тура демеу беретін да, жазған жазбалары бәрін оқитынбыз. Соған өте көп алғыс айтқымыз келеді. Және де кекенде сол он жағында бір тапты түртігін. Ең соңғы кезде біз уже кетен дегенде сонда айтқан болатын, сол егер де басты ашып соны қарасақ, он жағы көзіне жақын болғаннан кейін, он жағында көзіне жақын болғаннан кейін нерв ол бүкіл аласықтасын, он жағы может парализовать. И айтты да, біз қорқамыз әзірше рисковать етуге. Врачтар сөйтіп айтты, 4 айдан кейін әзірше дәріше тұрындар. Сөйтіп бізді қайтарғанда әрине еңсең түседі. Емделіп жүргендеріңізге шамамен 1 жылдың көлемі болды, я? 1 жыл, я, осылай, не бар бәрін көріп жатырмыз, Ташкенттен көрген жоқпыз, бірақ бір кісілерде бар шығар результаттар, бізге білмеймін, врачтармен не везет, что ли, қанша сұрадық біз, профессорлар бізге керек, бірақ өмір бақи осын зерттеген. Қытайда сөйтіп айтқан болатын біз, бірақ Қытайда да мен сондай врачтар кезіккен, бірақ возрастной нелері, біреулер жас, біреулер үлкен кісілер. Переводчикқа бірнеше рет айттық, бізге нақты сондай күшті маман керек, еш нәрсені аямаймыз деп. Барған жерлеріне сол көрсетті, сол соңында ғана бір дәрігер айтты, міне тұр ғой МРТ-да, снимокта, қалай оны врачтар көрмейді, бір тыртығын көрсетті. Ол не қатерлі болуы мүмкін бе? Ол тыртық не болуы мүмкін? Травмадан. Одан кейін я біз енді Қазақстанға келгеннен кейін бір жерге уже баруға уже шаршап кетіп, біз шын айтсақ, аэропорт, вокзалдарды көргіміз келмейді. Анда-мында жүріп ішкен. Қытайда жүрдік қой, ол тыртықты көрсетті ғой. Сөйтсе, оны дұрыстап қараса, ол менде негізі мына жердегі тұрған шрам деп ойлайды, Даулет. Білмеймін енді, сондай аппарат керек. Кеше ғана бір кісіде болдық, кім айтады оларды? Мануалист, сосын тағы бір кісі бар ғой, остеопат кісі. Ол айтады, бұл өте андай ұсақ болып тұр да, оны каждый дәрігер көрмейді, ол өте қиын бір мәселе болып тұр. Оған дейін біз Қазақстанға келген кезде бірден семейден бір кісіге барған болатын, сол уже қазақшылықпен Құран арқылы диагноз қойған кезінде әркімде эпилепсия арқалай. Даулетте медицинадан травма болып тұр. Екінші, ол солай оқытылу керек, кішкене жеңілдігін берген. Судырық бастылайын деп тұрған кезде ол сезеді ғой. Жиі болады ма сол судырықтары? 2 жұма сайын болатын. Соңғы кездері осы Қытайдан келгеннен кейін жиі болып кетті. Жиі? Жиі болып кетті. Осы көктемнің әсері ма түсінбеймін, бірақ көп кісілерден естідім, что тоже солай болып жатыр көбі адамдарда. Менің әсері білмеймін. Даулеттің жанында міндет түрде бір адам болу керек пе қазіргі таңда? Себебі кез келген жағдай орын алуы мүмкін, иә? Сол осы семейде кісінің бір несі барды, соны жаққаннан кейін несіне, осы тамырына кішкене жеңілдік беретсе судырып болмай қалады. Соңғы 3-4 рет солай болған, бірақ ол кісі айтты, бұл осымен ғана емделіп кетпейді, медицина жағы әлі де керек. Ал алғашқы медициналық көмекті өзің көрсеттің бе осы күнге дейін? Сондай судырығы болған сәтте? Әрине, иә. Оның түк қиыны жоқ. Болған кезде, да? Болған кезде, иә. Видеоларымызда әлеуметтік жерден көрдік. Кейде жалғыз жүрген білмеймін, қазір уже қорықпаймын. Мен мүлдем бұл ауруды білмегем қандай екен осы 1 жыл бұрын. Ұсыныс кезінде сондай басталайын деп тұрған түрінен байқадым, осыған дейін еститім да, анасы айтатын құлап қалды деп. Ал осы жерден біз шыққанда, ұсыныстан кейін Қапшығай жақта Дидар мен Әйгерім гендерпатия жасайын дегенде, біз енді трассаға Сүйінбайға шыққан кезде жолда басталып кетті. Сонда шок болдым да, бірінші рет көргенде, сондан мен шешім қолдадым ғой, бірден біз қазір тезірек емді бастауымыз керек, себебі 10 жылға созылып кеткен. Ешқашан айтпайтын, 3-ші маусымда айтпайтын. Мен есімде үміткер болып келіп жүрген кезімде, басында қатшылар билеп жатады ғой, эфир басталған кезінде Даулет жоқты. Сен мені бірден уже байқадым ба, мен жоқ екенімді студияда құлап қалған едім деді. Бірақ біз танысқан кезде маған бірден айтқан. Осындай дерт бар екенін, бірақ эфирде айтқым келмейді деп жүрген. Көбі кісілер түсінбей жатырда, қалай ол 10 жыл осыған дейін болмады ғой. Болатын, эфирде болмаған кезде сыртта болатын. И эфирде айтуға қарсы болған, бірақ осы 6 маусымда уже ашық айттық. Негізі бұлай қиын деп айта алмаймын. Мен үшін қазір ақырындап жақсы жолға түсіп жатқаны мен үшін сол да шүкірді. Себебі ортасы дұрыс болмаған. Негізі жақсы отбасынан шықты да, бірақ подростковый возрастта ортасы дұрыс болмады. Соңғы әдеттер. Мен де ойладым да, уже үйленетін кезге үйленем деп шештім. Оның жасыратынды ештеңке жасырмай қойайым, бәрін айтайым деп, не болса да енді көп адам білет. Мен бір кездер болды, енді ол бір жолдан асып кетті уже. Ішімдікке салынып кеткенімді, сол емді таба алмай жүрген үшін. Сосын... Ал қазір арылдың ба содан? А? Қазір арылдың ба содан? Қазір жоқ, ондай қазір бәрі нормально, бірақ осы неге оның бәрін тоқтатқаным үшін осы Балназымдың арқасында деп ойлаймын. Демек, қазіргі таңда сенің өміріңде тек қана салауатты өмір салты, сонымен қатар спорт, махаббат. Да, конечно. Мүмкін менің қасымда ондай адам болмаған шығар. Не болса да менің қасымда жүріп. Демек, қаншама қиыншылықтар болса да, барлық сындарға шыдап, Балназым қазір сол двигатель болып отыр ғой сіздердің арақатынастарыңызда. Балназым енді оңай сәттер болған жоқ, оңай күндерде болған жоқ. Әлеуметтік желіден де бақыладық, барынша қолдауымызды көрсетуге де тырыстық. Көптеген көрермендер бізге жазған еді, қонаққа неге шақырмайсыздар, көріп отырсыздар, қазіргі таңда денсаулыққа байланысты қиын жағдай орын алды деп. Бірақ байланысқа шықтық Балназыммен. Балназым айтты, қазіргі таңда өкінішке орай шыға алмаймыз. Түсіністікпен қарасаңыздар, көрермендерге алғысымыз шексіз, бізді әрдайым қолдап жүргендеріңізге, тілекші болып жүргендеріңізге. Бәлкім, соған байланысты да шығар, иә, жолымыз әрдайым оңды болып, күні ертең бұйырса бізді той күтуде, иә. Өте қатты сыйлаймыз сіздің жұбыңызды, және қандай сынақ болмасын, шыдағандарыңыз, бұл қатысушылар сіздерге үлгі ретінде қабылдасаңыздар. Балназым, енді неке қиылғаннан кейін қандай жақсы жаңалықтар болды, қандай өзгерістер, тойға дайындық қалай? Айтып берсеңіздер. Тойға дайындық сонда приятный моменті деп ойлайтын, бірақ нервы трепка екен, өте қиын. Қиын бекен. Негізі, иә, осындай сәт барлығымызға бұйырсыншы, тұрмыс құрмаған арулар, үйленбеген жігіттерге айтамыз ғой, свадебные хлопоты деп. Ал сіздерде қандай жаңалық бар, оның барлығын сұраймыз. Тағы да Балназым мен Даулеттің айтатын қызықты жаңалықтар бар. Қандай? Жарнамадан кейін білеміз, алыстамаңыз. Арнайы YouTube сұхбатына Олжас пен Нұрболатты алып отырмын. Кешегі мәселеге байланысты арадағы кикілжіңдер шешілді ме, жоқ па, одан кейін барып махаббат тақырыбына Балназым мен Даулетке оралатын боламыз. Я, Нұрболат, Олжас, кешегі дейін кейін сөйлестіңдер ме, жалпы не шешілді, сыртта бір жігітше әңгімелер болды ма дегенде ғой, қол алушылар болды ма? Я, кім басайды? Бірінші кешім сұраған мен ғой, мен айтайын. Бірінші кешім сұғанда мен ол жерде өзімнің бірінші барып ұрып, сондай төбелеске айналып кеткен үшін Олжасқа жазып, қалай ден соғым бәрі жақсыма кешірім, енді ашуға бой беріп қойдым деген сияқты жазғам. Негізі андай нәрсе ғой, жалпы жігіт болғаннан кейін ондай нәрселер болып тұрады. Бірінші рет емес, былай төбелесіп қырылып қалып жатқанымыз. Сонда да негізі бұл жігіттің андай несіне риза болдым, жалпы анасы жазғаннан кейін нең бар, немеге үйт жүрсің, бұзықшылық жасама деген сияқты. И мен де андай көбіне анамның сөздері арқылы бір адамдардан кешірім сұраймын да, мен ана сондай ойы тоже маған ұқсайды екен да бір жағынан. Сөйтіп кешірім сұрап жазған кезде, енді Құдайдың өзі кешірімді болған кезде неге біз кешіре алмаймыз деген сияқты болып, мен де артынан кешірім сұрап, екеуміз қол алысқан болатынбыз негізі қазіргі уақытта. Негізі андай ер азаматтардың андай нәрселері бар. Бір төбелесіп алғаннан кейін ара қатынасы өте қатты жақсаратын. Енді бұйыртса сондай жақсаратын шығар деген ниетіміз бар. Мен де олдасқа риза болдым. Андай кейбір адамдар болды, жоқ мен до конца төбелесем, мен сені ұрмады, андай төбелесті, андай сен мені типа крисовать еттің, жоқ төбелесем. Жоқ, алдыда барлығы жақсы бауырым, жігіттерде болып тұрады деген сияқты. Сол үшін тағы да қол ұстаймын. Негізінде Нұрболат тараптан енді жаңағы бірінші болып қол жұмсағаным үшін жаңағы енді бір айып етпе деген сөздер болыпты. Сен не үшін жаңағы мен ана тақырыбына кетіп қалдым ол жерде. Енді мен енді өзім жаңағы шымкентскіміз деп ақтап аламыз ғой, но бірақ негізі ерсі естіледі ол сырттан қараған кезде ана деген ол негізі біздің ең қадірлі қастерлі адамдардың бірі ғой, сондықтан сол үшін кешірім сұрадым десем де болады. Өте-өте қуанып отырмын негізі екеуің тіл табысқандарыңа, алдағы уақытта барлығы жақсы болады деген ойдамын, бұл дүние қайталанады деп ойламаймын, бірақ та барынша жақсы тақырыпқа оралайық. Негізінде махаббатқа күрес деп мен ойымша вот кешегі ситуациялар емес, Аннаның жылағаны бар, я тағы кім бар еді бізде, Галинаныкі бар, тағы бар, көп қой махаббатқа күрес дегенді көрсеткен біздің қыз жігіттер. Вот махаббатқа да нағыз күрес деп Балназым мен Даулеттікін айтуға болады. Енді бүйтіп екеуін айтып отқандарына қарап біраз ойланған шығасың, міне екен ғой махаббат деген, міне екен ғой күрес деген, боже біз не істеп жүрміз деген ой болды ма жалпы? Және де маусымдасын негізі олжасы айтармын. Нұрболат енді ол қыз бен жігітті қатты тани бермейді ғой, негізі нағыз махаббатының қайнаған уақытында біз көрдік десек те болады. Екеуі кәдімгідей қанша 4 жыл бойы бір айырылысып, бір қосылып, но бірақ түбінде бәрі бір махаббат жеңіп шыққан, мен шынымен де қатты қуантады. Енді бұл кісілердің жаңағы ортаға келіп айтып отырған әңгімелерін көріп, бізде қатысушылар отыр ғой енді. Сол өзім ұялып кеттім негізі ше. Біздегі андай проблемалар, анау маған үйтіп қойды, мынау маған сөйтіп қойды, анау әдет, мынау мәдет деген проблемаларды біз талқылап отырмыз ғой. Бірақ енді ол кісілердің талқылайтын махаббаттары кәдімгідей бізден жоғары тұрады десем де болады. Түбінде махаббат жеңіп шықты. Өте бақытты болуға лайық жандар. Кезінде мен 6 маусымға келген кезде Балназым мені Олжасқа ұқсатқан болатын. Ой, Олжас деп қойған, Даулетке ұқсатқан болатын. Олжас, сен Даулетке қатты ұқсайсың деп бірге фотоға түсіп, сондай-сондай нәрселер болған еді. Қазір қарап отырсаң, былай қызық та сол нәрсе. Иә, есімде қалып кетті, ол кезінде мен де болдым ғой. Бірақ та Нұрболат, сен Дианамен таныстығың не болды кеше? Жалғасты, иә. Енді дегенмен де мен ойымша бір айтарың бар, кешегі ситуацияға байланысты. Диана тараптан кешіргені дұрыс болды ма? Біздің Олжасты бір сыртқы көзқарас бойынша қарап көріп айт көші, әлде дегенмен де жалғастырып, Олжасын әлі де күресе алатындығын дәлелдеуіне болатындай бір себептер болды ма? Кешегі жағдайға байланысты оралатын болсақ. Өйткені Дианаға көпісін айттыңдар, сен емес қызар айтты. Бағаңды білсей, қадіріңді білсей, тұрып кетіп қалсай, андағы орындығынан дегендей. Өзің қандай ойға келдің кешегі ситуациядан кейін? Енді мен өзім ашумен жоқ қосылма деген сияқты нәрсе айттым, бірақ енді қазір шынымен сырттан қараған көрермен сияқты болдым, қосылған қалам. Өйткені Олжас енді ол өз маңдайып көрсеткенмен негізі жақсы жігіт ше, әңгімесі де түзу, негізі нормальный жігіт қой. И махаббат жағынан да шынымен жақсы көреді Диананы. Мен ол нәрсені басында да айтқам, кешірген дұрыс болды. Өте жақсы болды, татуласқандар деп жатсың ғой енді. Олжас, онда саған мынандай сұрақ қояйын. Көрермендер байқайды, оны біз де байқап жатырмыз. Негізінде Нұрболат тараптан Шынарға деген сезім бар деп айта алмаймын. Көзқарасының ерекшелігі. Шынардан да ол дүние байқалады. Екі қыз бен жігітке айтарың бар ма жалпы? Енді қандай мағынада? Жарасып кете ала ма? Тіпті бірдеңе басталып кеткеннің өзінде де. Жалпы ол дұрыс па жасап жатқан дүниесі дегенде. Білмеймін, Нұрболат қазір жоқ деп айтпайды секілді, әлде жоқ деп айтасың ба дегенде. Қазір менде үміткерім бар өзімнің. Айдана үміткерім бар. Осындай кезде үміткерің есіңе түсіп қалады, иә? Мен Шынарға енді қазір андай бір нәрселер айтып отқан жоқпын Шынарға қатысты. Просто өзім үміткерім болғаннан кейін, менде өзіме арт нәрсе, Шынарға арт нәрсе позволить еткен жоқпын. Екеуі бір-біріне ауыр пікір айта алмай отыр негізінде. Кешегі татуласқаннан кейін, иә, мен түсінгенім бойынша. Негізі Шынар мен Нұрболат қосылып кететін болатын болса, шынымды айтайын, Шынардың мінезі ауыр қыз. Оған Нұрболат шыдаймын десе ғана негізі қосылу керек, болмаса керек емес деп айтар едім. Шынарды мен бір жаман қыз деп атқан жоқ, басқа қыз емес, просто мінезі ауырлық жағынан егер көне алатын болатын болсаң, танысып көруге болады. Шынардың мінезіне мен тіпті көнбегенмін десе, мінезіне төтеп бере алатын жігіттердің қатарында болсам да мен көнбегенмін. Нұрболат, сен де көнбейсің ау деп отыр ғой дегенмен. Енді көреміз. Бірақ Айдананың айтары бар секілді, кешегі ситуацияға байланысты естіп жатырмын, реніші бар екен қыздың, иә. Бүгін жалпы ортадасың негізі, келді ме қыз? Қыз келді, иә, ортада кәдімгі реніші бар екен. Мен ренішіне түсінуге болады негізі. Сыртта сөйлестіңдер. Сыртта енді бір керемет сөйлескен жоқ. Бізге ортаға шыққаныңыз айтамыз, қызық нәрселер бар. Мен жақтан да енді қазір бәрі ақталу деп кететін шығар, соны лучше ортада кетемін. Әдемілеп айтам дейді, мен ойымша әдемілеп ақталадың да секілді. Біздің Нұрболат енді Шынар эфир басында болмаған еді, одан кейін келді. Білмеймін, Шынар, Айдана, Нұрболат біраздан кейін ортада, және де қандай тақырып талқыланады екен, Айдананың қандай реніші бар, Шынар. Мен бізде ертен той, Балназымның қыз ұзатуы. Ал, Балназым, айт берсең, қандай қызықты жаңалықтар болды? Жалпы, тойдың ауылы алыс емес деп айтайын десек, эфирдегі той білуіміз бойынша ертен нақты, ал өмірдегі тойларың қашан? Өмірдегі июльде. Июльде? Шілдеде? Шілдеде 15 күні ұзату, 18 күні той. Бұйырса, сіздер шақырамыз. Иә, бұйырса бара жатармыз, құдай қаласа. Шақыруын әлі жасамалықта тойға, ұзатуға жасап қойдық. Жібер жатырмыз, тойға енді ғана дайын болады, сол үшін әлі айтпай жатырмыз да. Ал, Балназым, енді өзің бөліссең енді. Некелеріңіз қиылды, қазіргі таңда қайда тұрып жатсыздар. Тұрмыс тіршілік өміріңізге келсек, мысалы, бөліссең. Жоқ, мен әлі көшкен жоқпын, Даулеттің отбасына, әзірше үйдемін. Анам, никах қиылса да, енді ол шетелге шығу үшін, ертең сөз болмас үшін, дұрыс деп санаймын. Ал анам айтады, ұзатудан кейін бірақ көшесін, солай болады деп. Сол үшін мен енді Даулеттің қасындамын, бірақ анам үйіндемін де, анам әкемнің қасында біз бір жерде алыс емес тұрамыз. Солай. Енді Даулеттің қасында болмасам да болмайды. Себебі бір кісі болу керек. Бірге жүреміз ғой бұлайда. Әрі-бері біргеміз. Сіздердің некелеріңіздің қиылғанына шамамен бір жыл уақыт өтті. Көрші үйлерде тұрасыздар. Барынша жаннан табылуға тырысасың. Бірақ қазіргі таңда өз әке-шешеңмен. Бұйырса 15-ші шілде үйіңнен ұшқан күні ғана Даулеттің үйіне баратын боласың. Енді естіп отырсыздар ғой, артық сөз, әңгіме болмас үшін, себебі шетелге бірнеше рет барып келді, денсаулығына байланысты. Солай дұрыс деп санаймыз, және осы бір жылда енді қайда енді бармадық, бір ай бойы бір неде боламыз, сол Қытайда бір ай, Ташкентте болдық алдында, Семейде, солай енді міне толықтай бір-бірімізді тани білдік деп айталам, себебі жүрген уақыт ол басқа, осылай күнде бір-бірін көрген ол мүлден басқа, мінезімізді бір-біріміздің көріп. Өзіңнің кеңесіңді берсең, Балназым. Себебі жизнь разделилась на до и после деп айтып отырсың ғой. Әрине. Мен ойымша, қыз бала ол ухаживаниясына қарамау керек та, себебі это затуманивает. И сол үшін ең басты бір қасиеттерін өзіне өте маңызды, тұрмыстық өмірде қандай ең маңызды, мысалға бір үшеу қасиет қалдыру, соны мен ойымша жігітте және де қызда соны іздеу керек. Жігіттің бойында, қыздың бойында, мысалға жауапкершілік, екінші ол сені сыйласа, сондай бір қасиеттер болды, әркімде әрқалай ғой. Сол сияқты мен Даулеттен таптым, мен үшін өзгергені жақсы жаққа айталмайым, толықтай енді жаман әдеттер бар, хотя бы тырысқаны, бұрынғы ешқандай арақатынаста біреуге бермеген сонда арақатынасын маған деген, ол мен үшін өте бағалы, қандайда сыйлықтан болсын. Себебі мен әрқашанда айтатымын, адалдық мен үшін ең маңызды. Алғашқы сатыда тұрған адалдық дейсің ғой. Даулетке сұрақ қояйықшы. Даулет, енді тұрмыстық өмірде Балназым қандай екен? Сенің сүйікті тамағыңа келетін болсақ, пысық бекен қыз, соған байланысты айтып өтсек. Өте керемет, өзіме ұнап отыр, өзіме ғана емес, өмірден өткен әкем. Енді білесіздер, оны бірінші рет айтып отқан жоқпын. Біраз нәрсені байқаған базюкадан. Айтып кеткен сөзі осы: Балназым, саған нақты керек жан, адал жар болады деп айтып кеткен еді, біздің білеміз. Мен қалшындап айтам да, ол кісі судья болған ғой, адамдарды тани біле алады. Мен жай ғана экраннан көрген ғой, өмірде көрмеген, үлгер алмай қалдық. Сол үшін негізі маған Даулет ұнайтын тағы бір қасиеті, оны кейбір әйелдер, мен ойымша, күйеулерінен сұрайды, тамақ пісірген кезінде комплимент айтады ғой. Не болса да, яичница не болса да, кез келген тамақ, даже всегда үнемі комплимент айтады. Өте дәмді болды деген сияқты. Ол приятно ғой, бірақ кейбір қыз әйелдерге ол қажет. Соны үйретпедім да, өзі всегда айтады ғой. Вообще айтпаған болмаған. Үнемі айтады. Енді Аллаға шүкір, енді біз енді 10 жыл, 20 жыл тұрып келе жатқан жоқпыз ғой, соншалықты бір кеңес беретіндей бізде. Балназым, қателесесің, керісінше бір жылға шыдамай ажырасқан отбасылар саны да бар, оны да ескеру керек, және қандай қиындық болсын түзеп білген. Сонымен қатар махаббат символы деп айтсақ та болады. Кез келген сынақтан өттіңіздер және қостасып бірге жүрсіздер. Демеушілігімен қамқорлығыңды тек қана экран алдында емес, жоғалде әлеуметтік желден емес, өте қатты сенің тарапынан сезіледі. Барынша Даулет екеуіңіздің, білмейм, бір болады ғой, бір адамдарға қарайсында бір-бір үшін жаралғандай секілді. Мен ойлаймын, Алла тағаланың өзі барынша сіздерді табыстырды, ал біз соған ықпалымызды, үлесімізді тигіздік. Және құрмет көрермен, естеріңізге салатын болсақ, 6-шы маусымда біздің бір дәстүріміз бар еді. Осы алаңға келетін қатысушы өз махаббатын кездестірем деген хат жазатын болашақ жарына. Және болашақ жарында қандай қасиеттерім болғанын, жоқ әлде қалай армандайтынын сипаттап беретін қағаз жүзінде, және сонау 6-шы маусымнан қалған біздің Балназымның хаты бар. Қазір өзіне табыстасақ, Балназым бізге асыға оқып берер деген үмітіміз бар. Балназым. Рахмет көп-көп. Балназым, хатыңды өзіңе берейік. Жаңағы айтып жаттым ғой, ухаживание, нелер, цветочки. Ол мен ойымша, жаңағы айтқаным, ол тұрмыстан кейін болу керек. Осы подарки, ойлап қалмаңдар, вообще болмау керек деген сияқты. Мен жігіттердің шапалағы ерекше шабыттандырды Балназымның сөздері. Бұрын ағаларым, екі ағам үйленбеген кезінде қыздар сұрайтында сыйлықтар мен естіп қалатымын, айтатымда ағаларыма: нақты әйелің деп көресің ба, сонда ғана сыйлашы, сонда хотя бы уже невеста болса, уже үйленетін жарым болса, сонда ғана, әйтпесе анаған шашылып, мынаған шашылып не керек. Ол сондай сыйлық жақсы көретін, сонда қыздар да көп. Мысалға, қыз бала өзіне де оның бәрін ала алады ғой, бірақ уже жарым болса жарайды. Демек, артық сыйлық сұрамаңыздар. Статустарыңыз болса, болашақта қалындық болам деген ниеттеріңіз. Демек, сол сәтте ғана қымбат сыйлықтар сыйлағандарыңыз жөн болар деп. Немесе, тұрмысқа шығуларыңызға тура келеді. Аларларыңызды алып, пайдаланып, кейбір сәттерде одан кейін жоқ, біз екеуміз сәйкес келмедік деп кетіп қалмаңыздар деген Балназымның сөздерін қабылдасаңыздар. Кейде жігіттер де жаман ниетпен сыйлап жатады. Ондай да болады, неше түрлі мәселелер. Балназым, хатыңды оқысаң. Сәлем, менің болашақ жан-жарым. Мен қазір сенің кім екенді білмеймін, қандай екенді, қайдан екен білмеймін, бірақ 5 жылдай біліппінді. Мүмкін сен менің айналамдағы бір адам шығарсың, мүмкін сен бұл хатты тыңдап отырған шығарсың. Маған әкем, ағам сияқты қорған бола алатын, досым бола алатын, бойы ұзын, сымбатты, ермінезді, мейірімді, және мені және менің отбасымды сыйлайтын, түсінетін, еңбекқор жан. Осы қасиеттерің үшін мен сені таңдадым, күттім. Біз екеумізде ең бақытты отбасы, қызыққа толы өмір болады. Мен әрдайым сен жанында боламын, қолдаймын, сенемін, сүйемін. Және де мен керемет келін, жан жарын, ана боламын деп үміттенемін. Қайда жүрсен де сені әрқашан алам қолдасын. Сенің болашақ жан жарың Балназымнан. Вау! Қалай ойлайсыздар, менің ойымша 100% сәйкестік болып отыр. Балназым осыны 2 жыл бұрын жазған еді. Және осы хатты жазған сәтте Балназым шынайы жауап берші. Даулетті елестеткен бе еді? Даулет өтірік емес, жүрегімде болды, бірақ мен барынша жаңа адамды кездестірім келген. Эфирдің басынан бері айтқан болатын, себебі мен білмеймін, мен Алла қоса, Алла қосады деп ойлайтын да, Аллаға тапсырып, бірақ артынан жүгіріп, жазып, звондап, ондайым болмаған ешқашан. Мен тек қана Аллаға тапсырдым. Егер де біз бір-біріміз адамымыз болсақ, біз қосыламыз. Табыстырады деген ниетің болды. Енді көріп отырғандарында. Өзі келді ғой сосын. Даулет, енді өзім бір-екі сөз айтып жіберсең, хатың, Балназымның хаты тікелей сені сипаттайтын секілді. Жастарға берер ақылың, кеңесің, Даулет. Қараш, менің білуім бойынша кез келген ер азамат қызғаншақ болады. Кейбір сәттерде бәлкім дауыс көтеру де орын алуы мүмкін, ашуланшақ болады. Осындай жағдайларда не істеу керек, Даулет? Далаға шығып кету керек. Так, қалай айтса болады. Мен негізі өзім ашуланшақ адамдым. Жастарға өз кеңесіңді берсең. Егер олар, енді өздерінің мінездері бар ғой. Өздері біледі қалай шешуді. Бірақ ашу келсе, ол ашумен ешқандай мәселе шешілмейді негізінде ше. Кей кезде біз негізі базёка екеміз біраз нәрсені уже как договорились. Келісіп алдыңыздар. Келісіп қойдық. Сөйлесеміз, отырамыз, бірдеңкені шешеміз деген сияқты қылып. Потому что ұрсыспен ештеңке ол қызғаныш болса да, не болса да сөйлесіп, оны біліп алуға болады. Мен көбінесе әрбір нәрсені келісіп алдық дедіңіздер. Сабырмен шешуге болады. Мысалы, қандай тақырыптарда келістіңіздер, Балназым? Даулеттік сол дұрыс, негізі ашық сөйлесіп сол келіскенбіз, ашық сөйлесеміз, отырамыз, мен де сол ойлайтын бұрын. Бірақ мен обидчиваймын ба, білмеймін, мен сөйлеспеймін, мен адамды көрмегендей боламын. Ренжіп қалсам, мен сөйлескім келмейді. Демек тырысып қаласың? Тырысып қалам. Ол Даулетке мүлдем ұнамайды екен. Оған одан сайын ашуланады екен. Сол үшін мен саған, біз екеуміз келістік қой, ашық сөйлесеміз. Маған уақыт керек деймін да. Осындай бір ренжитін білмеймін, бір ренжігім келе ме, білмеймін. Мама маған ұрсады. Сосын Даулет ұйықтай алмайды, егер де ренжілі болса. Егер де біз мәселені шешпесек, ұйықтай алмайды. Сол кезде Балназым қалай? Уақыт бермейді маған ренжіге. Ренжіп қаласың. Мысалы, саған уақыт беру керек, сол жағдайды сен өзің түсініп жіберу үшін. Ал Даулет бірден шешімді талап етеді. Асықтырады солай. Асықтырғанда енді тез арада татуласақ деген жақсы ниет. Дұрыс, бірақ біз қыздар более эмоциональнымыз ғой. Выплеск эмоций не болады, ренжисің. Бірақ дұрыс емес ол негізі. Шынымен де өз-өзімен адам жұмыс істеу керек. Сол жағынан плюс Даулетте бар, минусмен де бар ол жағынан. Енді қатысушылар сіздерді өте қатты күтті деп айтайықшы, асыға күтті, себебі үлгі ретінде, бір-екі сұрақ қоям десеңіздер. Жан, Даулет. Сұрақ емес, мына жақта мен шынымен риза болдым екеуінен, өйткені біз 2-ші жылдан бастап Даулеткеміз бірге отырдық қой, осы жерде Балназым екен таныстығын сол жерден көрдік. Және мен маусымдас болдыңыздар. Маусымдас болдық. Және Балназым ба шынымен қалай айтсам болады, басымды егінге отырды, рахмет деп, себебі қаншама нәрселерде Даулеттің жанында болды. Мынау айтамыз ғой, жалпы жігітті адамға қыз баласынан іштеке керек емес, тек қана внимание керек деп. Сол вниманиемен көңілді Даулетке бере алды да. Және мен осы жерде отырған кейбір қыздарға да шынымен де үлгі ретінде Балназымды көрсеткім келеді. Және біздің қазақ жұртында жалпы осындай қыз балаларымыз көп болса екен. Неге? Себебі осы соңғы 1 жылдың ішінде мен нақты көзім жетеді тошты екеуінің арасында романтика өте аз болды да, себебі Даулеттің денсаулығына байланысты. Және соған қарамасына, қиыншылыққа қарамасына Даулеттің қасында бағалағаны, қалай айтсам болады, өте жоғары деңгейде. Мен шынымен де өзім рахметімді айтамын. Бақытты болыңдар, Құдай қаласа тойда көрсек, үстіп енді арамыз ажырамай. Рахмет. Балназымның мінезін осы орайда айтып өту керек шығар. Бір қабағын шытқаным көрмептің Балназымның бір ашуға бой алған, мысалы, болай жасаймын, жоқ деп бір ультиматум ретінде кез келген жағдайды нәзік, жылы сөзбен, сыпайы, сабырлы жеткізіп, бірақ дегенімен де өз қалауын сөйтіп айтқандықтан нәтижесін көрдік, мысалы. Сол себепті Балназымнан үйренетіндей бір қырлар бар. Міндетті түрде өздеріңізге алсаңыздар. Қыздар негізі әдемі ренжу білу керек. Негізі бүйтіп ер адамдың айтқан сөзіне қарсы шықпай, ештеңке істемей. Сосын әдемі ренжіп қалса, жігіттің өзі татуасқысы келеді. Әдемі сөздермен бөлісіп отыр. Мінез жағынан айта алмаймын, мен де мүлдем мінез жоқ деп Даулет көруі мүмкін. Бірақ біз көрген жоқпыз, Балназым. Біз көргенімізді айтамыз. Демек, өзара шешіп аласыздар, ол да жақсы ғой. Енді көптеген берік отбасылардың формуласы осы, мысалы, бір қонаққа барып, өзінің ер азаматымен шырпыр шығарып, тас-талқан шығарып жүрсең, кімге жағасың? Сыртта шыққаннан кейін жайлап түсіндірсең. Сыртта отношенияда оны көрсету керек емес. Ол жарайды солай дұрыс болмай тұр, ұнамай тұр, бірақ үйге барған кезде, үй жаққа барған кезде, соны өзіне жеке айтуға керек та. Бүкіл көзінше емес, сен бүйтіп аласың деген сөздермен. Және, не айтқым келді тағы? Жігіттердің абыройын ойлаңыздар, барынша қыздарды түрмеңіздер деген сөздері ғой. Ау, Самғар. Жоқ, негізі Олжас бірден кедегісі келді бағына. Олжас? Я его перебил. Рахмет, Даулет. Негізі, бұл Балназым мен Даулет қатты қуанып отырмын да, өзім маусымымызда болып еді. Нағыз махаббаттың символы деп айтуға келетті. Осы жерде енді қазір көріп отырмыз ғой, қаншама қиындық, мысалы бізде қатысушы болып отырған кезде де сендер болмайды, үйткен-бүйткен деп қаншама әңгімелер айттық, ата-ана қарсылығы болды, денсаулық мәселесі болды, қанша мәселелердің барлығын артқа тастап қазіргі уақытта нәтижеге жетіп отыр да. И мен қараймын да, қазір біздің талқылап отырған әңгімеміз, мен сені жақсы көремін, бірақ мен сенімен бірге бола алмаймын, мен сенің қасыңнан кетуім керек, бірақ соңғы вальс билеуім керек деген сияқты бір сондай әңгімелер талқылап отырмыз да. Ал бұл кісілердің әңгімелесі бізден кәдімгідей қаншама уровень жоғарыда. Сондықтан бақытты болыңыздар, осындай махаббатты өзімізге де тілейміз, бақытты болып үйретсе ертең тойда қызметтеміз. Рахмет, Олжас. Самғаттың сұрағы бар еді, мен негізі Самғат деп айтып едім. Ал қоя қойшы сұрағыңды. Жалпы ақылыңызға таңғалып отырмын, негізінде сізге де рахмет айтқым келіп тұр, екеуіңізге де. Жалпы қыздар көп нәрсені андай бір қасарыспай жасаса, негізінде біз еркек болып андай бір қоя саламыз да көп нәрседе. Ал в ответ бетіңнен алып тұратын болса, ол ашуға мүмкін кетесің да. Негізінде солай бір-бірімен, мен всегда айтамын, осылай мәмілеге келіп сөйлесіп алатын болсаң, көп нәрседе қырсықтық та болмайды, ешқандай бір-біріңнен жана бір-біріңе суып кету де болмайды деген сияқты қылып, үлгі көп жұптар сіздерден үлгі алса екен деп тілеп отырмын. Жалпы өзіме де бізге де үлгі болып отыр, негізінде ботам болмай қалғандай бұл жерде деп айтады. Бізге де үлгі болсын деп, жұғысы болсын сіздерге. Бұйырса, құрметті көрермен, той ертең болады, жұма күні. Балназымның ұзату тойы, тойға дайындаған қызықтарымыз өте көп. Шақырылған қонақтар, сонымен қатар тосын сый. Және Балназым қызымызды кім ұзатады? Осы сұрақтардың барлығының жауабын ертең аласыздар. Құрметті көрермен, тойды асыға күтуге кеңес беремін. Ал қазір сіздерге көп-көп рахмет келгендеріңізге. Бұйырса, енді ертең тойда кездесеміз, сіздерді де көп ұзақ ұстай алмаймыз. Себебі той алдында да шаруалар бар демекші. Бұйырса, ертең кездескенше, Даулет, Балназым, бүгін келгендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Сіздерге де баршаңызға рахмет. Шығарып салсам. Сүйем, сені сүйем. 25-імде мен қалай, 75-імде дәл.